Армардақты көрермен ұлттық арна эфирінде «Алтын қақпа» лингвистикалық бағдарламасы. Сақтасаң, өз ұлтыңның салтын сақта. Жарқыра, тіл қазына, «Алтын қақпа». «Алтын қақпа». Міржақып Дулатұлы бабамыздың осыдан 100 жыл бұрын жазған «Қазақ тілінің мұңы» атты мақаласы бар. Сол жерде қазақ тілін мөлдір бұлақ суындай таза, наргескендей өткір және жарға соққан толқындай екпінді деп сипаттайды. Тіліміздің осыншалық байлығын, тазалығын, екпінділігін, өткірлігін паш етемін деп келіп отырған қос топқа қошемет көрсетейік. Ал енді сіздерді бүгінгі ойыншыларымызбен таныстырып өтейін. Береке тобының мүшелері Қайрат Мырзаханов, Меломен тобының әншісі. Бақыткелді Қожамқұлов, әнші. Дидар Тоқтасынұлы, әнші. Парасат тобының мүшелері Биболат Бегала, журналист. Жантас Тұран, телевизия саласының маманы. Және Самат Қатенов, IT саласының маманы. Не себепті береке деген атауды таңдадыңыздар, ол сөз қандай мағына береді? Енді береке деген ауызбіршілік бар жерде береке бар, мереке бар, ән бар, нан бар деген оймен жігіттермен келісе келе береке деп қойдықты. Қадамдарыңызға гүл бітсін дейміз. Парасат тобы, ал сіздердің топтарыңыздың атауы қандай мағына береді? Парасат деп қойған себебіміз, жалпы парасат сөзінің аясы өте кең. Ол жерде жақсылық та бар, ізгілік те бар, сыйластық та бар, білім де бар. Сондықтан осы біз өзіміз парасатты жандар болғандықтан парасат деп қойдық. Ой, бәрекелді. Ендеше сіздерді қысқаша ойын шартымен таныстырып өтейін. Ойын негізгі үш кезеңмен тас қақпа, күміс қақпа және алтын қақпадан тұрады. Әр кезеңде 4 сұрақ бар. Екі топ әр қақпадан өтерде 4 сұраққа алма кезек жауап береді. Яғни әр топқа 2 сұрақтан келеді. Сұрақ қойылған соң әуелі сол сауал бағытталған топ, одан кейін қарсы топ өз нұсқасын айтады. Егер екеуде дұрыс жауап берсе, ұпайды сұрақты таңдаған топ алады. Егер сұрақ бағытталған топтың жауабы теріс болып, қарсы топтың жауабы дұрыс болса, ұпай сол екінші топқа кетеді. Әрбір дұрыс жауап 10 ұпайға тең. Бірінші кезең тас қақпада тұрақты сөз тіркестерін, яғни фразеологизмді қандай деңгейде білетіндеріңіз таразыға түседі. Екінші кезең күміс қақпада сирек қолданылатын, немесе белгілі бір аймақта ғана айтылатын сөздер жасырылады. Үшінші кезең алтын қақпадан өтерде көнерген сөздердің мағынасын табасыздар. Үш кезеңді де мол ұпаймен аяқтаған топ қосымша кезең алтын сандыққа жолдама алады. Ал ойынды кім бастайтынын анықтау үшін қазір сіздерге бір жұмбақ жасырамын. Жауабын тапсаңыздар, үстел үстінде алтын тетікше бар, соны жылдам басып қалуға тырысыңыздар. Таңертең 4 аяқты, күндіз 2 аяқты, кешке 3 аяқты. Жалпы сіздер бірінші бастыңыздар. Айтысым жатыр. Жоқ. Адамның өмірі деп ойлаймын. Иә. Адамның өмірі басталғанда 4 аяқты еңбектеп жүреді. Бала, одан кейін орта жасы, бағана жастық шақ. Одан кейін бағанағы қартайған кезде таяқпен жүретін. Бәрекелді, әрине жауабыңыз өте дұрыс. Сонымен ойынды бірінші береке тобы бастайды. Тас қақпа. Тас қақпаның алғашқы сұрағы қазір монитордан беріледі. Назар аударыңыздар. Басы мұздап кетті, арқасы мұздап кетті, қолы мұздап кетті, арқасы қышып кетті. Осындай қызықты 4 тіркес берілген екен. Қайсы тұрақты сөз тіркесі? Және қандай мағына береді? Басы мұздап кетті. Арқасы қышып кетті. Арқасы мұздап кетті деген шошып кетті деген ба? Сонда бір мегенге береді ол. Ол да білдіреді. Иә. Иә, иә. Екіншісі. Қайрат, айта беріңіз жауабыңызды. Екіншісін айтайық. Біздің топпен ақылдаса келе, біз арқасы мұздап кетті деген таңдаймыз. Өйткені ол бағана шошып кетті дегенге келтіреді деп ойлаймыз. Жақсы, жауаптарыңызды қабылдадық. Парасат тобы, сіздер қалай ойлайсыздар? Бізде сол екінші нұсқаны, яғни арқасы мұздап кетті жауабын таңдап отырмыз.
Жақсы, онда жауапты көрейік экраннан. Арқасы мұздап кетті, қорықты деген мағына береді. Әрине, арқаны мұздатып жіберердей күрделі сұрақ емес. Келесі сұрақ парасат тобы сіздерге қойылады. Лақтырған таяқ жерге түспейді, лақтырған ағаш жерге жетпейді, тастаған тақия жерге түспейді, тастаған таяқ табылмайды деген тіркестер ұсынылыпты. Ал мұның қайсысы тұрақты сөз тіркесі? Енді төрт нұсқаның маған дұрсау деп ойлап отырғанын ау. Лақтырған таяқ жерге түспейді деген шығар. Лақтырған ағаш жерге түспейді. Лақтырған таяқ жерге түспейді. Екіншісі мәлді. Қалай өлесіздер? Менің ойымша екіншісі деп ойлап отырмын. Менің ойымша тастаған тақия жерге түспейді. Бұл жерде яғни жер бос емес, тақия түспейді ғой. Жер бос болмаса. Сондықтан осы үшінші нұсқасы. Бұл жерде бір нәрсені меңзеп тұр ғой, бұл тұрақты сөз тіркесі. Сондықтан тастаған тақия жерге түспейді. Деген мағына беретін тіркес дейсіз. Береке, сіздер қалай ойлайсыздар? Бізде де сол тастаған дұрыс болатын сияқты. Тастаған тақия. Тастаған тақия жерге түспейді. Жерге түспейді. Тастаған таяқ табылмайды. Қарсыластарыңыздың жауабымен келісесіз. Парасатпен келісеміз. Жақсы, онда үшінші жауапты ашып көрейік. Тастаған тақия жерге түспейді. Мағынасы орын жоқ деген сөз. Әрекелді фантаз, әрекелді парасат тобы. Мінекей екі. Аяқ алысымыз жаман емес, екі топта 10 ұпайдан иемденіп үлгерді. Тағы да кезек береке тобына келді. Экранға назар салайық. Тауықтың қанындай, аюдың өтіндей, бұғының мүйізіндей, қасқалдақтың қанындай. Қасқалдақтың қанындай біз. Мағынасы? Табылмайды ғой. Ол қасқалдақтың қаны табылмайды ғой. Тапшыда ол. Сол үшін солай айтады, қасқалдақтың қанындай. Келісесің. Өте тапшы нәрсені қасқалдақтың қандай деп сипаттаймыз. Парасат, келісесіздер ма? Келісеміз. Зәру нәрсе ғой бұл. Бір нәрсеге зәру, тапшы жоқ. Зәру жоқ. Жоқ нәрсе. Қасқалдақтың қандай. Әрекелді, күрейді ал, дұрыс жауапты. Қасқалдақтың қандай, өте тапшы. Әрекелді. Қасқалдақтың қанындай өте тапшы, өте зәру, сирек кездесетін сұрақ әлі болған жоқ деген ойдан әзірге қойылған сұрақтардың бәрі қолданыста жүрген оңай сөздер. Келесі тасқақпаның соңғы сұрағы парасат сіздерге бағытталады. Ақ пен қызыл соғысы, қара мен ақ сияқты, ақ пен қызыл арасы көк пен жасыл тәрізді. Бұл жерде бұрын бұл қара мен ақ. Бізде қазір көп жерлерде айтыла қоймайды, бірақ мен өте көп естігем бұл тұрақты сөз тіркесін. Бұл ақ пен қызыл арасы, яғни ымырт шақ. Ымырт, иә? Иә, ымырт. Ымырт деген мағына береді. Үшінші нұсқа. Береке, сіздердің нұсқаларыңыз? Сол дұрыс сияқты. Бізде келісеміз. Сіздің айтқан бойынша кеш. Неген ауыз бірсіздік. Береке, бір-бірлеріңізбен келісе кетесіздер. Жақсы, көрейік онда дұрыс жауапты. Ақ пен қызыл арасы, кеш қырышақ, ымырт. Ай, бәрекелді. Кейбір аймақтарда таңғы уақыт ала кеуімді де ақ пен қызыл арасында деп айтады екен. Жақсы, осымен тасқақпа кезеңін аяқтаймыз. Ұпай саны екі топта тең, береке тобында 20 ұпай, парасат тобында 20 ұпай. Тасқақпамыз ашылсын. Тасқақпа. Ал құрметті ойыншылар, күміс қақпаға қош келдіңіздер. Бұл кезеңде де 4 сұрақ бар. Еліміздің кейбір аймақтарында қолданыста сақталып қалған, ал кейбір аймақта сирек кездесетін сөздер. Бірақ бүгінгі таңда бар сөздер. Көнерген, мүлдем ұмытылған сөз емес, және кірме сөз болуы мүмкін. Енді білесіздер ғой, қазақ жері кең де байтақ. Алтай мен Атыраудың арасы дейміз. Алатау мен Арқаның арасы дейміз. Сондықтан көрші елдің сөздері кірме болып кіріп, қазақта қалып қалған болуы да ықтимал. Және парсы, араб тілінен енген сөздерде осы күміс қақпа кезеңінде ұсынылады. Анжыр сөзінің мағынасы қандай? Тайыншаның сіргесі, шыңда өсетін гүл, кәрі аттың қазысы, мұз болып қатқан қар. Анжыр.
сарт қайшықтан едім. Шығыстан. Марын қолды. Қай жақтан боласың деп бір-бірлеріңізден сұрап жатсыңдар. Сұрауымыз керек қой сіздерге, жігіттер сіздерге таныс бір жатқаным ғой, танысыңыз. Бізде сұрай отырайық, қай өңірдің баласы боласыздар? Шығыс Қазақстан облысы, Ұржар ауданы, Келдімұрат ауылынан боламын. Шығыстан. Иә. Қазір Абай облысы деп аталады, иә? Абай облысы. Біз Алматы облысы, Райымбек ауданы. Екеуіңіз жерлессіздер. Жерлеспіз. Қазір деген біріңіз шығыстан, біріңіз Жетісу өңірінен. Анжыр деген сөзді естулеріңіз бар ма? Анжыр неге келеді, иә? Сіздер жақта жоқ болса, онда біз жақта жоқ не болу мүмкін деп ойланыңыздар. Бір оңтүстік па, солтүстік па, сондай болып тұр ғой бір. Иә. Интуицияның бойынша батыста қалып тұр. Гүл емес пе? Гүл емес пе? Гүлге келе ма? Қайрат тұршасыз. Шыңдай өсетін гүл. Мен жәретен не болса да таппасақ қатты ұят болмайды шығарыз. Шыңдай өсетін. Аншыр, аншыр. Мұз болып қатқан қар емес пе? Аншыр. Мүмкін, енді мен айта алмаймын ғой жауабын. Өзім де білмеймін ғой. Сіз қалай ойлайсыздар? Деп парасаттан сұрап аласыз. Олар сіздерге жауабын айтпайды, өйткені егер сіздер дұрыс жауап бермей қалсаңыздар, сіздердің оны пайларыңыз парасат кетеді. Олардікі дұрыс болған жағдайда әрине. Енді біз қате қойсақ қазір сіздер шатастырған сияқты болып қаламыз ғой. Сонда мына қайраттың қазысы деген қызық сияқты енді. Қалғандарының барлығы мұз болып қатқан қар. Енді Анжыр концертін айту есімеппін мен осы күнге. Шында өскен гүл, енді гүлдің атын білмейміз, мүмкін емес шығар. Ал жауаптарыңыз жайында береке кім жауап береді? Таңдасаңыздар да, таңдамасаңыздар да біз өз еріктеріңіз, өзіміз тиярларыңыз дейсіз. Анжыр деген мұз болып қатқан қар. Мұздай да, төртке тоқтайсыз ба? Көрейік, төртке тоқтайық. Мұз болып қатқан қар. Мұз болып қатқан қар. Жақсы жауаптарыңызды қабылдайық. Енді қарасат тобы шатастыру үшін айттыңыздар ма қайраттың қазысы дегенді, әлде таңдайсыздар ма? Мен мысалы шыңда өсетін гүл, одан кейін төртінші нұсқасы мұз болып қатқан қар деп ойлап тұрмын. Қыстың соңы сол кездерде болатын бір құбылыстар болады. Иә, иә. Қармен. Сондықтан мен осы шыңда өсетін гүл де болуы мүмкін, өйткені шың асқар биік таудың үстінде, биік шыңында да өсетін гүлдер бар. Анжыр деген аты сол гүлге жарасымды, иә? Иә, иә, иә. Сондықтан екінші нұсқасын көрейік. Біздің жауабымыз шыңда өсетін гүл, иә. Жақсы, онда парасат екінші нұсқаны, береке төртінші нұсқаны таңдады. Дұрыс жауапты экраннан көрейік. Анжыр, мұз болып қатқан қар. Әсіресе Каспий маңындағы қазақтарға бұл сөз таңсық емес деседі. Ол жақта қыста, анда-санда теңіздің шет жағын қарлы мұз басып қалады. Өмірде айтылады екен ғой. Күміс қақпаның келесі сұрағы парасат тобы сіздерге бұйырады. Дая сөзінің мағынасы қандай? Ас пісіруші, жүзім өсіруші, бала бағушы, саудагер. Дая. Дая. Тарихи сөз екен көріп тұр енді. Қандай? Тарихи сөз екен. Тарихизм ғой. Даяшы деген сөз бар ғой бізде. Иә, даяшы деп қазір ас таситын жаңағы мейрамханаларда, дәмханаларда сондай қызметкерді айтамыз. Ал дая түбірі осы төрт мамандықтың қайсысына қатысты екен? Дайындап беруші. Өте ерекше, иә. Өйткені барлығының барлық нұсқада сонда қызметке қызмет иелері бар да. Ас пісіруші, даяшы, жүзім өсіруші, бала бағушы, асыраушы. Бұл да өте ерекше. Бір көмек ретінде айтайын, негізі бұл парс тілінен енген сөз. Самата қалай ойлайсыз? Мен үшін айтсам бар ғой. Көп ойланбайдым ау. Иә. Мен үшінші нұсқасына тоқтағым келіп тұр, өйткені өте ерекше бала бағушы, асыраушы. Асыраушы, иә. Ұзағынан бір түсіндірме беріп тұр. Өйткені жүзім өсіруші, ас пісіруші, саудагер деген атаулар, бұл бізге бәрімізге белгілі атаулар. Ал бала бағушы, асыраушы, мүмкін осы дая болуы мүмкін, сондықтан үшінші нұсқаға тоқталып. Дая, иә. Иә. Береке сіздер. Бізде сол бала бағушыны ойлап тұрық. Қалған бәрін, мысалы үшін білмеймін, мүмкін емес. Ас пісіруші. Ас пісіруші.
жүзім өсіруші бағбан деген өсіруші емес. Қазір қолданыста жоқ сияқты. Екі мен үш болуы мүмкін. Жүзім өсіруші мен. Жүзім өсіруші болды. Ол да бір нәрсе жасаушы, дайындаушы болып келеді ғой. Дая деген сөз, е? Дая. Даярлау, е? Даяр. Онда біз екіні таңдаймыз ба? Екі мен үш болғанда екіні таңдаймын, ол кісі үш таңдайды. Мысалы қоштасылайық. Берекеміз артық. Қосқа таңдасаңыздар, ұтуларыңыз мүмкін ғой. Олардың 10%. Ондай да бар, е? Ондай да бар, е? Екі болсын біздікі. Екі, жүзім өсіруші. Жақсы, онда дұрыс жауапты экраннан көрейік. Дая, бала бағушы, асыраушы. Жауаптарыңыз дұрыс. Күміс қақпаның келесі сұрағы береке тобына қойылады. Бауырдақ сөзінің мағынасын білесіздер ме? Етіктің өкшесіне қағатын темір, нәл, қою сорпа, бауыр ауруы, бауырлас ағайынның баласы. Қою сорпа. Бауырдақ. Төрт емес пе? Бауырдақ. Етік. Қуырдақ дегенге қысайды, бауырсақ дегенге қысайды. Бауыр ауруы дегенге қысайды. Бауырдақ. Біздің мынау етіктің өкшесіне қағатын темір. Анау не сияқты ғой, е? Жүрген кезде де бағанағы бауырға ыңғайлы болу деген сияқты ма мүмкін? Ат бауырына ма? Иә. Етіктің өкшесіне қағатын темір соған келе ма? Қою сорпа, бауыр. Ауру емес ол бауырдақ деген. Ауру емес, иә. Бауырлас ағайынның баласы ол ағайын ғой. Бауыр. Иә, ол бауырдаққа келмейді. Бірінші ма? Бірінші сол біз. Құтылып қалсақ қайтеміз. Етіктің... Бірді көреміз ау. Бісміллә деп жігіттер. Иә, жарайды. Бір болсын. Бір ауыздан. Алғашқы ой. Алдамайды ғой негізі. Алғашқы ойға сену керек. Сіздер не дейсіздер? Бірінші. Өзіңіз ұспалдап қай жауап қайтар едіңіз? Сіздің айтқаныңызға қосыламыз. Иә. Жантас самаққа салмақ салып тұрмыз. Біріншісіне де қосылам. Да? Сіздердің, да. Бәрекелді. Жоқ, басқасын таңдап көрейік. Басқасын. Мен ойлап тұрмын. Мына жерде Беболат дұрыс айтады. Қою сорпа мен тек қана мына жерде қалай айтсам болады. Әртүрлі вариант қой. Тамағы да бар, заты да бар, аурудың түрі деп те жаңағыдай туысқандық бір белгіні көрсетуі де мүмкін да. Мен ойлап тұрмын, мен бұл бауырдақ деген бауыр ауруы мүмкін. Дақ деген сөз білесіздер ғой өзі не екен? Бауырда бір дақ. Бауырда пайда болған. Бауырда дақ деген сөз. Мүмкін енді ол үшінші нұсқада. Дақ деген сөз сондай, бетіне дақ түсіпті деп айтып жатады ғой. Мүмкін сондай шығар, бауыр ауруы. Бауыр дақ деген сөз. Ол да болуы мүмкін. Мүмкін. Үшті таңдайсыз. Қосыласыздар ма? Үшті таңдап көремін. Самат қосыла. Жақсы, онда қарсат тобы үшінші жауапты таңдайды. Ал енді дұрыс жауапты экраннан көрейік. Бауырдақ еттің өкшесіне қағатын темір нәл. Батыс өңірде еттің өкшесіне қағатын темірді бауырдақ дейді екен, ал басқа өңірлерде бауырдақ деп кейде ердің айылын атайды екен. Ердің айылын бауырдақ дейді екен. Бұл да батыс өңірден деп па? Иә, бұл да батыс өңірінен. Батыстан біреу болу керек еді, иә? Батыстан біреу болмаған ғана. Негізі топ құраған кезде әртүрлі аймақтан таңдау керек екен, иә, болашақта. Ескере жүрер көрермендеріміз. Жақсы, енді бұл күміс қақпаның әр өңірге тән сөздерді жинақтаудағы басты мақсаты тіліміздің қаншалықты бай екенін көрсету, бір бірімізге сол түсінбейтін сөздерімізді түсіндіру, ұғындыру, жеткізу ғой. Ал енді қарасақ, күміс қақпаның келесі сұрағы сіздерге қойылады. Нәренжік сөзінің мағынасын білесіздер ме? Нәренжік. Қайратты нәренжік. Адам, арамз адам, тыңшы, нәзік, әлжуаз адам. Қайсысы нәренжік деп атайды? Бізде қазақта ынжық деген сөз бар, иә? Иә. Мына жерде нәренжік пен ынжықтың кішкене бір ұқсастығы бар деп ойлаймын. Иә, ұқсастығы бар сияқты. Әлжуаз адам, нәзік адам, нәренжік адам, ынжық адам. Иә. Менің ойымша. Нәренжік, басталғанда да нәзік, нәренжік, ынжық дегенге де келіп тұр екен. Иә. Демек, сіздерді таңдайсыздар, иә? Сіздердің нұсқаларыңыз бар ма? Мынау, сізге қосыламын. Төртінші нұсқа дұрыс сияқты. Бізде тура болса, нәренжік деп жатыр ғой. Иә. Оңтүстік жақта әләхәр дейсің. Әлекер дейді, иә. Әлекер деп айтып жатады ғой. Әләхәр дейді, иә, шымкент. Мынау да мен
оңтүстіктің сөзі емес деген көрініп тұр ғой. Дегенмен де дәреншік деген сол мағынада айтылып тұрған сияқты. Төртінші жауап. Төртінші жауап. Береке сіздер. Бізде соған келеміз. Бізде төрт таңдап тұрмыз. Қайрат адамға келмейді. Дәреншік. Қайратты. Дәреншік адам. Әлсіз болып тұр ғой біз сөздің өзі. Сондықтан да біз інжік деген сөз келсеміз төртке. Негізі үшінші нұсқа да өте қызықты нұсқа. Тыңшы ол біздің ойымызша енді тыңшы келмейді сияқты. Нәренжік тыңшы. Пәлен ауылға нәренжік жіберді. Ондай сөз жоқ. Қарамыз нәзік. Жаугершілік заманда мысалы. Жатастыру үшін оқып қойды. Нәзік. Жаудың қайда орналасқанын білу үшін нәренжік сапарға аттанды. Тыңшы деп біз көрейік вариант. Береке тобы үшінші жауапты таңдады. Ал енді дұрыс жауапты экраннан көрейік. Нәренжік. Нәзік, әжуаз адам. Парасат дұрыс жауап берді. Бір-бірлеріңізге дес бермей, зеңгі қақсып қатар келе жатсыздар. Осы бас аяғы өзі 40 ұпай ғой бір кезеңде. Береке тобы 40 ұпайды емденді, парасат та 40 ұпай жинады. Күміс қақпамыз ашылсын. Алтын қақпа. Енді алтын қақпа кезеңінде нағыз көнерген сөздеріміздің, архаизмдеріміздің мағынасын ашуға тырысамыз. Қазіргі уақытта бұл сөздер қолданыста жоқ. Дегенмен біздің ауыз әдебиетінде, батырлар жырында, лиро-эпостық жырларда, жырауларымыздың шығармашылығында кездеседі. Береке ойынды бірінші бастайды. Нарт сөзінің мағынасын білесіздер ме? Нарт. Ер жігіт, батыр, жеміс түрі, нарт үйінің ботасы, қыз келіншек әшекейі. Нарт. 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 Бір мен төртте бір нәрсе бар, иә? Иә. Ер жігіт, нарт деген сияқты. Бір жерлерде нарт деп айтады. Иә? Иә. Нарт деп енді жомарт адамды айтады, ал нарт деп батыр адамды айтуы мүмкін, иә? Иә, нарт жігіт деген дейді. Әрі нарт екен, өзі нарт екен. Бір соған келіп тұрған сияқты. Ер жігіт, батыр, бағанағы мықты дегенге келіп тұрған сияқты. Бір таңдаймыз ба? Бір таңдайық. Бір таңдайық. Жақсы, бірінші жауапты қабылдаймыз сіздерден. Ал парасат сіздердің жауаптарыңыз. Енді жаңа айтып жатыр ғой, нарт дегенге ұқсас синоним дейсіз деген сияқты. Егер де мінездеп мінезін көрсетіп тұрған болса, соны сипаттап тұрған болса, сол вариант дұрыс шығар. Дегенмен нарт дегеннің басқа мағынасы мына жерде үш вариантта жеміс түрін мен естімегем. Нарт үйінің ботасын енді нарт деп те айтпайды. Не, сол нарт үйінің ботасын алып тұр. Сол нарт сөзіне тыны қоса салды, нарт бола салды деп тұрсың. Нарттай қызыл деген сөз бар. Нарттай қызыл. Нарт қызыл. Нарттай қызыл деген нарт. Нарт сөзіне ұқсап тұр да енді мына жерде. Шатастыру сұрағы емес пе? Тыны қосып нарт қыла салайық деп. Біз нарт дегеннің ботасын таңдап көрейік үшінші нұсқаны. Иә. Ендеше қарайық. Ұятып қалыпсыз. Нарт деп көне заманда ер жігітті батырды айтқан. Шалғи жыраудың жырында да осы сөз кездеседі. Тұсындағы болған нартын қорлама. Тұсындағы болған нартын қорласаң, табылмасты керек те. Ай, бәрекелді. Шалғи жыраудың сөзі. Ал енді келесі сұрақ парасат тобына қойылады. Бұл айтасыңдар ғой деймін. Сырғақ сөзінің мағынасы қандай? Жас келіннің сырғасы, малдың жілігі, қаршығаның бір түрі, уәдеге берік адам. Сырғақ. Ал сырғақ. Мен негізінде бір құстың есімін естігенмін. Сырғақ деген, иә? Қаршығаның бір түрі деген. Нақты есімде жоқ шығар ол. Бізде жас келіннің сырғасына қатысты ешқандай атау жоқ менің ойымша. Сырғақ. Малдың жілігіне де қатысты жоқ. Уәдеге берік адам. Малда сырғақ деген жілік жоқ сияқты ол. Сырғақ, иә. Қолданбайтын. Жілік. Тобық. Тобық деген бар, иә. Сырғасы. Тоқпан жілік, асық жілік деп айтып жатады ғой, бірақ енді сырғақ жілік деген естімеген де. Қаршығаның бір түрі, қаршыға деген сол. Мүмкін сол осы үшінші нұсқа. Кептер интуиция деп қаршығаның иә бір түрі болуы мүмкін. Үшінші жауапта иә. Береке тобы сіздер ше? Сіздер үш таңдадыңыздар иә? Жас. Сырғақ.
сырға деген сөз өзі бір. Енді түбір жағынан келсе, иә, сырға, сырға. Сырғақ. Ырғақ. Мұшада сұру үшін қойылды мүмкін жас келінің сырғасы деп, иә? Жаңа нарт деген сөз сияқты ғой. Малдың жүйені отасы деп. Малдың жілігін енді әр қазақ білуге тиіс қой. Білмеймін ондай. Ол пайдаланбайды, иә? Мағаз қазақ болса, мынандай сөз пайдаланбайды. Бірмен үш болса, үшті қарсыластарыңыз таңдады. Бәдеге берік адам ғой деймін. Сырғақ адам екен деген болады ғой. Сырғанақ деген сияқты. Тайғанақ дейді. Онда бәдеге берік болмайды ғой. Сырғанақ. Сырғақ болса берік болмай қалады. Сырға берік адам десе енді мүмкін қарастыруға болады. Сырға берік адам. Ал мына жерде бәдеге берік адам деп тұр да. Құпияға сырға деп айтты. Сіздер қайсын таңдадыңыз? Үшті. Бір таңдап көрейік. Қалай ойлайсыз? Бірі ма, екі ма? Малдың жілігі деген сырғақ жілік деген бола ма? Сол бірді таңдай онда, иә? Көрейік. Жас келіннің сырғасы деген нұсқаны таңдайсыздар, иә? Жақсы, онда дұрыс жауапты бейне үзіктен көрейік. Ол дұрыс па? Сырғақ. Қаршығаның құйрығы мен сирағы ұзын, бойы сұңғақ, түрі. Үстінде қаршығаны шәуілді қаршыға, қара қаршыға, ақ тұнжыр, көк тұнжыр, сырғақ деп бірнеше түрге жіктейді. Қаршығаның түрі екен, бір түрі. Е, сырғақтау деген енді қаршығаны мысалы аңға салғанда жалт етіп, бұлт етіп ұшады ғой. Сол кезде сырғақ деп аталып кетуі де мүмкін. Сырғанап барып алады жоғарыдан құлдилап. Біліп жүреміз, достар. Ал енді келесі сұрағымыз алтын қақпаның үшінші сұрағы береке тобына қойылады. Азап арқа сөзінің мағынасы: бейнет қор адам, көнбіс өгіз, түйенің сүйегі, қасапшының ақысы. Азап арқа. Азап деп айтып тұр ғой енді андай. Біріншісіне бейнет қор адам, түйенің сүйегі, көнбіс өгіз, түйенің сүйегі, қасапшының ақысы. Жоқ. Түйенің сүйегі. Бейнет құр. Бейнет құр адамға келем. Бейнет құр адамға келеді сақ. Бірінші келеді сақ. Бейнет құр адам. Азат құр адам. Дәл қазіргі уақытта екі топ ұпай теңестіріп тұр екен. Берекеде 50 ұпай, парасатта 50 ұпай. Не кімнің жеңіске жететінін осы алтын қақпаның соңғы сұрақтары анықтайды. Мына жерде енді шатасу болмайды енді бізге. Иә, азап арқа деген. Бейнет құр адам. Азап арқа. Ёо, мүмкін. Жоқ, не сияқты? Азап арқа. Қасапшының ақысы деген сияқты. Азап арқа. Ақысы ма? Иә. Қасапшының ақысы. Біз қасапшының ақысы бола берсін. Сол дұрыс деп ойлаймын. Иә. Сол дұрыс па? Не себепті? Енді азап арқа дейді ол. Үшеуіне мынау келмей тұр да. Азап арқа деген сөз. Жалақы деген сияқты ма? Бір азап арқалаған үшін берілетін ақы. Енді ірі қара малды сою оңай емес, жылқы малы болсын. Сол дұрыс сияқты. Сұққан таңдайсыз, иә? Сол дұрыс па? Түр дұрыс па? Біле жатамыз енді қазір. Иә, соны белгілейік. Тоған келіп тұрған сияқты. Жарайды онда. Жігіттер соны таңдап тұрса. Төртінші жауап таңдайсыздар. Жақсы, парасат тобы. Келісесіздер ма? Басқа жауап таңдайсыздар ма? Бейболат, қайсысын таңдайсыз? Мен бейнет қор адам деп білемін енді, азап арқа деген. Азап арқалап жүретін, иә? Бейнет етіп жүрген адам мысалы үшін азап арқа деп айтуы мүмкін. Архаизм ғой не деген мен. Біз де сөйтіп ойлағанбыз бірақ. Сіздердің нұсқаларыңызда дұрыс жауапқа жақындаса керек, қасапшының ақысы деген термин сияқты ғой сондай. Бейнетқор адам. Жақсы. Бейнетқор адам деген бірінші жауап таңдайсыздар. Жақсы, иә, дұрыс жауапты қазір бейне сюжеттен білеміз. Азап арқа. Соғым сойушыға еңбегің үшін деп ірі қарадан берілетін кәде ет. Сиыр, жылқы, не түйе сойған қасапшы ақысына сол малдан қоңдау етіп ет кесіп алады. Соны азап арқа, бейнет белдемше деп атайды. Бейнет белдемше деген екі аты да бар екен. Жаңағы белдемшесі бар ғой малдың. Кішкене. Сол жерін алады екен өзіне, ақысына. Қоңдылау жерінен ет кесіп алады екен. Соны азап арқа деп атайды екен. Бәрекелді, береке тобы азап арқаның арқасында 60 ұпайға иемденді.
Алтын қақпаның соңғы сұрағы парасат тобы сіздерге қойлады. Бізде де 40 болды ма? Сіздерде қазір 50 пай, берекеде 60 пай. Қолбала сөзінің мағынасы қандай? Шатасуға болмайды, иә. Ең соңғы шешуші сұрақ, соңғы түйенің жүгі ауыр дейді енді. Мұқият болыңыздар. Қолбала сөзінің мағынасы қандай? Жетім бала, түйенің жас ботасы, сандықтың бір түрі, садақтың жебесі. Балаға кемейді, иә. Қолбала. Сандық. Кім сұрайды? Қолбала. Жетім қолбала. Бізде қазақта қолды ету деген бар, иә? Бір нәрсені қолды ету. Иә. Иә? Ұрлап кеткенде қолды болды дейді. Қолды болды дейді. Өзіңіз. Сандықтың бір түрі, қол сандық деген түрі бар енді. Жер сандық. Қолбала. Самат мырза, не ойлайсыз? Ақша хатта архаизмде емес сияқты, мен үшін енді. Иә. Осы жетім бала сияқты. Мен ойымша енді анау қолбала қылып алды қасына деген сияқты айтып жатады ғой. Иә. Мүмкін сондай. Мен саған қол баламын ба жұмсағанға жүгіретін деп, иә? Сөйтіп айтады. Мен де сені солай ойлап тұрмын. Жетім бала қол бала. Садақтың жебесі, садақтың бір түрі. Қосыламыз. Қосыламыз, ал таңдайсыз ба сол мысыз? Би болады. Жоқ, енді қазір қате болып қалса бір 10 балдан айырылып жеңіліп қаламыз. Енді қате болса жетім бала деп шатастырып қойып қой одан мүмкін. Сіздер кездестіріп, амандасыңыз қалай ойлайсыз өзіңіз? Жетім бала деген келе ма? Бірінші не нұсқасы? Жетім балаға келеді. Бірақ шатастыру сұрағына да ұқсайды, бала мен баланы ойып. Бала болса мүмкін бота шығар. Қол бала. Түйенің жас ботасы, қол бала. Түйенің қомы деген бар ғой мысалы. Қом бала, қол бала. Сонымен би болады, қайсын таңдайсың? Бірінші нұсқаны таңдайық енді. Бірінші нұсқасын таңдайық. Тәуекелетейік. Жақсы. Жеңілген жер көтереді дейді ғой. Түйенің, сіздер бір таңдаңыздар ма? Иә, бір. Бірінші жауапты, иә, парасат тобы. Нақты әрі соңғы жауаптарыңыз ба? Онда біз түйенің жас ботасын таңдаймыз. Сандықтың бір түрін таңдап, немесе сан. Әлі де ойланыңыздар, иә. Біз тоқталмадық әлі. Күтетіңіздер. Бұл шешуші. Жалпы ойын барысында таңдамадыңыз. Соған сондықтан ғой мен сізге жол беріп таңдап, таңдау құқығын беріп тұрғаным сізге. Егер жетім бала деп ойласаңыз, онда сол бірінші нұсқаны таңдайық. Айта алмай тұрсыз, күмән болып тұр, иә, күмән болып тұр. Қалай айтамыз? Жеңілгенді жер көтереді, жеңілсек жеңілеміз. Онда тұрған жетім бала. Ештеңе жоқ. Иә. Сандықтың бір түрі ме? Әлде жетім бала ма? Сіз о бастан жетім бала дедіңіз, жетім баланы таңдайды. Жарайды, онда кеттік. Біз жетім бала. Бірінші нұсқаны таңдаймыз. Бірінші нұсқаны таңдаймыз, иә. Сіздер екінші нұсқаны таңдадыңыздар. Солай ма? Әлде ойлаңыз. Негізі мен қол бала деген ол жетім бала ғой, бірақ та басқа вариантты көрейік. Отып кетеміз. Дұрыс емес болып қалады. Иә, дейсің. Біз түйенің жас ботасын деп көрейік. Иә? Иә ма? Басқа нұсқа басып кетеміз енді, бірақ жетім бала ғой негізі. Жетім бала, иә, негізі. Қарсыластарыңыз да басында түйенің жас ботасын таңдап келіп, жетім балаға қарай көшіп кетті. Бала дегенге қарағанда. Шешімдеріне өкініп қалмас па екен? Бала дегенге қарағанда сол біз де сөйтіп ойлап тұрмыз ау жігіттер. Қайсысы? Жетім бала болады ғой. Жетім бала. Бірақ біз оның түйенің жас ботасын таңдасақ та біз ұтылмаймыз ғой. Иә, соны таңдап көрейік енді. Жауапты таңдайсыздар. Ештеңе жоғалтпаймыз. Жақсы, онда дұрыс жауапты бейне үзіктен көрейік. Қол бала деген ет жақын жанашыры жоқ. Кішкентайынан жамағайының қолында жүрген жетім қыз немесе жетім ұл. Ертеде ер баланы қол бала қып алған адам оны үй шаруасына жұмсап, көмекші ретінде пайдаланған. Ер жеткен соң оған жеке отау тігіп үйлендірген, ал қол бала болған жетім қызды бағып тәрбиелеп, бой жеткенде ұлдарының біріне қосып, келін етіп алған. Қазақ көбіне қол баланы өз балаларынан кем көрмей, жетімдік көрсетпей, жақсылап бағып, қағып өсірген. Ай, бәрекелді. Ұпай сандары тең болып тұр. Берекеде 60 пай, парасатта 60 пай. Бірақ ойында бір ғана жеңімпаз болуы шарт. Ендеше ойынымызды жұмбақтан бастап едік қой, тағы бір жұмбақ жасырайын.
сол жұмбақтың жауабын кім дұрыс және жылдам тапса, сол жеңімпаз атансын. Келісесіздер ме? Ызақор бұғып жатыр, сақалы шығып жатыр. Қалай қайталаңыз? Жесте ме? Ызақор бұғып жатыр, сақалы шығып жатыр. Ызақор бұғып істеген бағанаға етіп отыр. Бір жануармен байланысы бар нәрсе ғой бұл, е? Айта алмаймын. Ызақор бұғып жатыр, сақалы шығып жатыр. Мәссе. Пияз емес па? Пияз, жуар, пияз. Ал, жеңісті болсын. Береке тобы бір ғана жұмбақтың жауабын тауып жеңіске жетіп кетті. Ал, береке тобы, жеңістеріңіз құтты болсын. Қошемет, құрмет. Ойынымыз бірақ мұнымен аяқталған жоқ. Бізде алтын сандық деген ең соңғы шешуші кезең бар. Алтын сандық кезеңінде бір ғана сұрақ қойылады, және ол бейне сұрақ түрінде болады. Сұрақты осы филология саласының ғалымдары, тілшілер, немесе елімізге танымал өнер адамдары қойып жатады. Және бұл жолы төрт түрлі жауап нұсқасы берілмейді, тек қана ойланып сол сұраққа жауап бересіздер. Онда сұрақты Болатхан Бейсенбиев, Алматы менеджмент университетінің аға оқытушысы, филология ғылымдарының кандидаты қояды. Экранға назар аударайық. Сіздерге қояр сұрағым, сабауттыс дегеніміз не? Және бір ескертерлігі, алтын сандықтың ішінен шыққан сыйлық, егер жауаптарыңыз дұрыс болмаса, қарсылас топқа беріледі. Бірақ сіздер жеңімпаз болып қаласыздар. Сабауттыс. Жігіттер, ойларың қалай? Ойларың не дейсіңдер? Сабауттыс. Орсу? Сабауттыс. Бес біз онса да? Білмейміз. Сабау түс. Тарақ ба? Пысат. Тоқының жауын тарайтын сабау түсі неймі? Адам тарайтын тарақ дейді. Е. Дұрыс. Сабау түсіп тұр онда, е? Е. Жылқының тарағы. Жылқының тарағы. Жақсы, көрейік онда дұрыс жауапты. Қазір сұрақ қойшының өз аузынан естейміз. Сабау түс дегеніміз аттың жал құйрығын тарауға арналған құрал, оны қатты ағаштан үйден жасайтын болған. Атбегілер бәйге аттарын баптағанда осы сабау түспен аттың денесін түгел тарап, қан айналын реттеп отырған. Бәрекелді. Атбегілер қолданған тарақ екен. Жылқының жал құйрығын. Иә, сыйлықтарың сөздеріңізде қалады. Құтты болсын. Алтын сандықтан бүгін мұнайшылардың өмірі жайлы жазылған көркем әдеби кітап шықты. Авторы Орал Арукенова. Сіздер ұшақта жиі жол жүресіздер ғой, поезда кітап оқып жүріңіздер. Ойын өте тамаша өтті деп ойлаймыз. Парасат тобына біздің қарсыластарға үлкен-үлкен рахмет. Сіздер де бізден қалыс қалмадыңыздар деп ойлаймыз. Енді бүгін жеңіс біздікі болып тұр. Сондықтан да сіздерге рахмет айтамыз. Және де қонақ кәде ол сізге арналады деп. Ой, рахмет. Жаз гүліндей жайнаған масатыдай тіл сұлу. Бұғастар тойлаған айдын шалықар күн сұлу. Өзгеріндей сұлу, өмірлік досын сұлу. Өзім сүйіп ұнар. Сен солу, сен солу. Өзгерінде ең солу, өмірлік о сен солу. Өзім сүйіп ұнатан, бәрінде сен солу, сен солу. Бәрінде сен солу, сен солу. Қажап әннің аясында бүгінгі алтын қақпа бағдарламасын аяқтаймыз. Эфирде амандықпен жүздескенше.